Қазақта сөз бар, төрт құбылаң тең болсын дейді. Төрт құбылаң. Бұл біздің табысымыз, бұл біздің бір құбыламыз. Бірінші құбыла не еді? Руханият. Екінші құбыламыз отбасың болу керек сенің, үшінші денсаулығың, төртінші сенің табысың болу керек, кәсібің болу керек. Мынау әйел бала шағаларымыздың міндеті емес. Нафақаны табу, ризық Алладан, бірақ себебін жасап, соны барып алып келіп, оны дұрыс жолға қолданып, соны қарап басқару, ол тікелей ер азаматтың міндеті. Өткен дәрісте біз ол жайында өткен болатынбыз. Енді сол нафақамызды бүгінгі дәрісіміз қайтсек берекетін арттырамыз, қайтсек оны кеңейтеміз нафақамызды. Нафақамыз кеңейтеміз қайтсек. Сол жайында тақырып. Негізінде мынау жазылған тағдырдағы ризық ол өзгермейді бауырлар. Біз оны дұрыс түсінуіміз керек. Бірақ сол ризығымызды берекеттендіре аламыз. Өткен дәрісте айтқан едім ғой. Бір екі дос салоннан машина алса, екеуі де бірдей. Біреуі сол күйінде теуіп жүр. Есенсесін салмады. Екінші біреуі полик салып алды. Ана орындығына чехол салып алды. Өзінен қайлап алды. Бірақ ол машинаның мынау ұзындығы, салмағын өзгерте алмайды ол екеуі де. Заводтан қалай шықты? Сол ұзындығымен, сол салмағымен, сол корпус. Бұл солай жүреді ол машина. Ал бірақ оның ішін несін өзгерте алады? Е, өзінен ыңғайлы қылып қажетті дүниені жасап алады адам. Ал біреу сол күйінде теуіп жүр. Сол сияқты ризық жазылып қойған, енді оны әрекет етейін, етпейін болмайды ғой деп айтпаңыздар да, айтқым келіп тұрғаны. Е? Бәрі бұл ризық жазылып қойған болса, мен оны қанша жерден тырбаңдап әрекет қылсам, ерте тұрып, ерте барып, жүгірсем ары беріп, бірақ бәрі сол жазылған болса, мен қайтемін деген ой келуі мүмкін де миымызға. Келе ме сондай ой? Е? Мен қайтемін ол нәрсені. Шынымен жазылып қойған болса деп. Жаңа да айтқанымызда ризық жазылып қойған. Ал бірақ оның берекетін қашыру, берекетін кіргізу бізге байланысты. Әңгіме берекетте. Егер оның берекетін арттыра берсеңіз, дәл сол табысыңызбен, дәл сол нафақа ризығыңмен сіз мына өмірде көптеген жетістікке жетесіз. Көптеген асуларды бағындыра аласыз. Әңгіме анау санда емес, цифрда емес. Әңгіме неде? Алланың берекетінде. Алла берсе берекетін. Ол бәріне жететін қып береді Алла Субхана тағала. Сол жайында. Енді берекетті кіргізетін бірінші жолы тақуаллаһу табарака ва тааля. Бірінші жолы Алла тағаланың бізге бұйырған шариғат талаптарын орындап тақуалық жолмен жүру. Тақуалық. Сонда тақуа дегеніміз кім десе, Алланың шариғатымен жүрген адам тақуа. Яғни ұзақ тәспіні ұстап алып мешітте отырған адам емес. Енді ана кісі сияқты тақуалы бола алмаймын мен. Бірақ енді мен сырттамын ғой деп ойлап қалмаңызды. Жоқ, намазың бүтін болсын, оразаңды уақытында ұста, зекетіңді беріп жүр, қажылығыңа барып кел, арақ ішпе, темекі тартпа. Яғни Алланың тыйымдарынан тыйыл, Алланың бұйрығын орында. Сен тақуасың. Сіз тақуасыз. Е? Міне. Сол тақуалық қылу біздің ризығымыздың несін арттырады екен? Несін? Е. Бұл жайында Алла тағала аятта былай дейді, Талақ сүресінің 2-ші және 3-ші аятында. Аузу биллахи минашайтанир раджим. Ва ман йаттақиллаха йаджал лаху махража. Кім тақуалық жолды ұстанса, мына өмірде кім тақуа болып, онда Алла тағала сол тақуалық қылған үшін ол қандай бір қиын сәтке түсіп қалса, оған шығатын жол тауып береді дейді Алла айтады. Е, бітті, жеткен жерім осы ғой деп тұрған еді. Алла тағала оған шығатын есік тауып береді дейді. Яджал лаху махража. Және сонымен бірге ва йарзуқ мин хайсу ла яхтасиб. Алла тағала оның қиыншылықтан құтқаруымен бірге ол ойламаған мол ризықты бере береді Алла оған дейді. Былай есебіңде жоқ еді ондай ризық. Ойламаған жерден саған ризықтар келіп жатыр да. Планда жоқ еді ондай. Е? Бұл қайдан келіп жатыр саған десе, Алла тағала Құран-ы Кәрімде айтып жатыр.
Қайдан келді бұл? Тақуалық қылғаныңнан келді. Яғни сен тақуалық қылсаң, Алла Субхана тағала сен қиын сәттен де құтқарып қояды, және ризығыңды да молайтып беретіндігін осы аятта көреміз. Ағраф сүресінің 96-шы аятында Алла айтады: "Уалау анна ахлал құра аману ваттақау лафатахна алейхим баракатин мин ас-сама вал ард, валакин каззабу фахазнахум бима кану яксибун". Садақаллаху алейхи. Келесі аятта не дейді? Егер осы жердегі осы тұрғылықты адамдар, жер иелері тақуалық қылғандарында, иман келтіргендерінде, одан кейін тақуалық қылғандарында дейді. Біз иман келтірдік, Аллаға шүкір. Енді бізге екінші тақуалық қоссақ болды. Бірақ бір қауымдарға олар ризығын берекелілер үшін оларға екі нәрсе айтып жатыр оларға, иман келтірмегендерге. Яғни мұсылман емес қауымдарға олар бірінші иман келтіру керек. Яғни олардың қаз иман келтірмей, бірақ біз сияқты тақуа болып жанымызда жүруі пайда бермейді оларға. Сендер сияқты арақ ішпеймін дейді да. Не үшін десең, сендердің сол тақуалықты арақ ішпейсіңдер ғой. Мен де арақ ішпеймін десе, оған сол арақ ішпегені үшін деп ризығы молайып, баракат келмейді оған. И оған ешқандай сауап жазылмайды оларға. Өткенде бірінші шарт орындалмады. Бірінші шарт не еді? Иман келді. Немесе бізбен еріп қажылыққа барып келсе де, бірақ иман келтірмеді. Или бізбен ел қосылып, зекетін, садақасын беріп атса да қабыл болмайды ешқайсысы. Есептелінбейді. Неге? Олар бірінші зекет садақасынан бұрын қоя тұр, сен иманға кел деп айтамыз. Сен иманға кел, Аллаға сен, пайғамбарына, періштелеріне сен иман келді де, иманның 7 шартын айтамыз да. Одан кейін барып ол дінді қабылдаған мұсылман болады. Одан кейін барып енді біздің тереземіз тең болғысы келсе, енді тақуа бол деп айтамыз. Тақуалық жолды ұстансаң, міне осы Алла айтып жатыр, осы жердегі адамдар иман келтірсе, және иманмен бірге тақуалық қылса, лафатахна алейхим баракати мин ас-сама вал ард. Аспаннан жерден келетін берекет есіктерін ашып тастаймыз дейді Алла. Баракат. Білесіздер ғой, баракат аспаннан жерден келетін, иә? Дұғада. Дұғаған кезде солай айтасыздар ма? Дұғаған кезде айтыңдар соны. Е Алла, жаңағы ризық баракатым аспанда болса, оны жерге түсір деп айт. Жерде болса, оны шығар жоғарға деп айт. Алыс болса, жақындат деп айт маған. Жақын болып тұрған болса, соны маған нәсіп ет деп, хадисте келгенде осы дұғаны айтып жүріңіздер да. Соны аспаннан жерден баракат көзін ашып қоямын дейді Алла Тағала. Бірақ жаңа екі шарт орындалу керек. Иманға келген болу керек, кейін тақуалық. Демек, бауырлар, бұл тақуалық жайында біз өткен дәрістер айтқан болатынбыз. Бізде қазір мына өмірде тең бұл өмір сүріп жатырмыз. Бірақ ертең қияметте бұндай өмірдің мынау біздің қазір теңестіріп тұрған көріністегімен теңестірілмейді. Қияметте тақуалықпен теңестіріледі. Тақуалар ол кетіп қалады жоғарыға. Тақуа еместер төменде қалып қояды. Оған дәлел Алла Құран дейді: "Инна акрамакум индаллахи атқакум". Расында Алланың алдында үлкен дәрежеде болатындар, иә? Ардақтыларың, құрметтілерің Алланың алдындағы ол тақуаларың дейді. Сол тақуалықпен есептелінеді Алланың алдындағы сен үлкен дәрежең немесе төмен жағың. Сонда қарасаңыздар, бұл тақуалықпен мына өмірде де рахат зейнетін көреді екенбіз да. Ана өмірде де Алланың алдында дәрежең жоғары ғой. Қарасаңыз, тақуалықпен екі өмірде де саған бақыт алып келеді екен да. Ризығымызды кеңейтетін бірінші жолы, демек бауырлар, не істейік? Тақуа болайық. Тақуалық, жаңа айтқандай, Алланың 40 парызын орындау, Алланың тыйымдарынан тыйылып, Алла бірдеңеден арам етті ме, мынау күнә деп айтылды ма, одан қашу керек. Оған не іздемеңіздер? Дұрыс қой, бірақ деп. Ой, болмайды. Шариғат айтты ма, болды, қиямет кешіне ол харам болып тұра береді, оны ешкім адал дей алмайды. Екінші жолы, жаңағы ризығымызды кеңейтетін, баракатын көбейтіп беретін екінші жолы тәубат уәл истиғфар. Көп истиғфар айту және тәубаңызға келу.
сол истиғфар бізді не істейді екен? Не істейді? Иә. Қазір тауып жатқан осы табыс, күн көріс, әрқайсымыздың Алланың беріп жазып қойған ризығы келіп жатыр ғой жан жақтан. Ризығың бар. Соны берекетін көбейтіп аласыз. Көп истиғфар ете берсеңіздер. Истиғфар сіздің берекетіңді кіргізіп қояды. Сонда осы табысың көп жаңағыдай не ойлағанның бәріне жете беретін табысқа айналып қалады. Бұл истиғфар жайында мынау Хасан Басри деген үлкен табиғин бар. Сол Хасан Басридан бір кісі келіп, ұстаз, елімізде жұт болып жатыр. Жауын шашын болмай, шөп шықпай жұт болып жатыр деді. Соған дұға қылсаңыз, және біз не істейік, қандай өсиет айтасыз деп, бір Хасан Басри алдына келді. Хасан Басри Радиаллаһу оларға айтты, «Истағфириллә», Аллаға көп истиғфар етіңдер деді. Истиғфар деген мағынасы не? Кешірім сұрау. Я Алла, мені кешір, Алла бізді кешір, Алла бәрімізді кешір. Астағфиралла, астағфиралла, астағфиралла. Не? Расулла алейхиссалам өзі білесіздер, күніге жатардың алдында 100 мәрте истиғфар ететіндігін айтты ол кісі. Әйтпесе, пайғамбарымыз алдыңғы кейін күнәсі бәрі кешіріліп қойған. Жәннатқа ең бірінші кіретін адам. Алланың ең хабибі, сүйіктісі. Соны ғалымдар айтқан, пайғамбар алейхиссалам бізге соны үйрету үшін соны айтып көрсетіп кеткен деп айтқан. Сөйтіп жаңағы кісі сонымен кетті. Кейін тағы басқа бір кісілер келді, «Уашака ахал фақыр». Ай, ұстаз, мен мынау материалдық таршылық көп көріп жатырмын. Жетіспеушілік болып жатыр деді. Иә? Тапқан мен тамаққа жетпейді, не киімге жетпейді, не мына жаққа жетпейді. Содан құтқаратын бір не бар? Дұға бар ма, бір қандай жол жорығы бар деп және бір екінші адам Хасан Басын сұраған кезде ол кісі де «Истиғфириллә» деді. «Истиғфириллә» сіз де не істеңіз, көп истиғфар етіңіз деді. Жаңағы кедей болып жүрген адамға деп жатыр. Одан тағы басқа бір адам келді. «Удуллаһа айярзуқуна валадан». Мен кішкентайлы бола алмай жатырмын. Жұбайым, әйелім құрсақ көтермейді. Сол баласы үйіміз келеді. Сол не істесек болады, бір дұға жол жорығы деп айтып келген кісіге де осы нәрсені айтты. Әйелің екеуің, жұбайың екеуің тек истиғфар ете беріңдер деді. Астағфиралла, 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 осыны тек истиғфар етіңдер деді. Деп қайтарып жіберді олар кісілерді. Кейін бұны жанында тыңдап отырған шәкірттері Хасан Басри Радиаллаһу анхудан айтты, сізге бірнеше адам келіп түрлі мәселелерді сұрады, бәріне бір жауап айттыңыз деді. Ол қалай деген кезде Хасан Басри Радиаллаһу анху айтты, мен оларға өзімнің ойымнан көңілімнен бір нәрсе айтқан жоқпын деді. Иә? Мен өзім ойланып тауып, мен осындай деп айтқан жоқпын деді. Мен бұларға жаңағы не айтсам да Құрандағы аятты айтқыздырдым деп Құрандағы Нух сүресін айтады. Факультус стағфир раббакум иннаху кана ғафара. Оларға айт, истиғфар айтсын. Расында Алла Тағала кешірімді. Юрсилу самаа алейхим мидрара ва юмдидкум биамвали ва банин. Алла субхана ва тааля оларға аспаннан ризықтарын жібереді. Мал дүниесін көбейтіп береді, ва банин бала шағасын санын көбейтіп береді деген аяттар бар да. Жаңа қара, истиғфар айтсын олар, истиғфар арқылы аспаннан ризықтар келеді. Мал дүниесі көбейеді. Бала шағасы көбейеді. Өткен бала сұрағандар болды ғой ішінде. Яғни сабилі бола алмай жатырмыз деп. Аят осы аятты айтты оларға. Уа яжал лакум жаннатин уа яжал лакум анхара. Оларға жаннат астынан өзен ағатын жаннат жолы истиғфармен болады деді. Яғни истиғфар етумен. Демек бізге де қатысты, мен қазір күнде яғни Хасан Басридің заманында сондай болған шығар, бізде қазір деп ойлап қалмаңыздар. Бұл қияметке шейін кім осыған амал жасайды, бәрімізге қатысты әңгіме. Дертіңе шифа болмай жатыр ма, истиғфар ете бер. Ақшаң жетіспей жатыр ма, истиғфар ете бер. Жаңағыдай кішкентайлы бола алмай жатсың ба, истиғфар ете бер. Және сондай бола алмай жатқан достарыңа да үйретіп қойыңыздар осы нәрсені. Қазір андай жақсы болды, саусаққа киіп алып басып жүре беретін тәсілдер бар да. Соны қойып алып күніге не
астағфирулла, астағфирулла, астағфирулланы айта беру керек. Истиғфар айта беру. А ол жаңа истиғфар деген бұл Алланың Құрандағы аят. Оларға айт, факультус тағфиру деп жатыр ғой. Истиғфар айтсын олар деп жатыр. Сол истиғфардың артында Алланың көмегі келеді. Бұл екіншісі. Үшіншісі бирул валидейн уасилату рахим. Үшінші біздің ризығымызды берекетін молайтып қоятын бұл ата-анамыздың қызметін жасау, жақсылап тұрып ағайын туыспен араласу. Міне. Егер жолың жүрмей жатыр ма, саудаң жүрмей жатыр ма, тағы бір жағдай болып жатқан болса, ризық мәселесінде не істеу керек онда? А? Ата-анаңның қызметінде бол. Олардың көңіліне қаяу түсірме. Олар сен себепті бір қайғырып, мұңайып кетпесін. Хақың жоқ. Оларды ренжітіп, мына жақта керемет болам дегенді ойыңнан алып тасты. Ешқашан болмайды ондай нәрсе. Яғни, былайша айтқан кезде олардың тек батасын алу керек. Қайтсам солар риза қылам, қайтсам сол кісі бір шынайы батасын алып қалсам екен деп, сомен айналыссақ, Алла субханаһу ва тағала сіз ойлағаныңда қайырлы, бақытты өмірді көре бастайсың. Өткенде бірінен оқып отырсам, мынау жанымыздағы Өзбекстан мемлекетінде бір ұстаз, имам ұстаз деп келген, дейді. Әкесі үлкен жас, кексейген жаста несін ай ауырып қалған ғой. Мынау ақыл есінен ауытқу бар кезең екен, де. Әкесі былай не айтпай қойған білмейді, кексеп қалған кез ғой. Сөйтіп қазақ сөйтіп айтқанда, әкең жынды болса, байлап бақ дейді. Ана әкесі жаңағы баласын күтіп отырады екен үйінен шығып. Баласы келген кезде, бала мен үйді сағындым, үйге апарып кел деп мазасын алады екен. Ол баласының көлік жоқ екен. Сөйтіп ташкісіне ана көрпешені екі бүктеп салып алады екен де, әкесін отырғызып алып, көшені бір айналып келеді екен. Көшені жауылды. Қайттан сол үйге келіп, әке үйге келдік түсің десе, балам өміріңнен берекет тап, артында патшалар жүрсінде дұға қылады екен әкесі. Жаңа кісінше. Сөйтіп әйел айтады екен. Осы әкеңіз мына көршіден ұят болып кетті. Сондай ауытқуы бар әкесін мен баламен бала болып кеттім ба деген әңгіме жүріп жатыр ауылда деп әйелі айтады екен де жаңа жігітке. Сөйтіп әйелі айтады екен, мен көршілерде ешкімде шаруам жоқ. Әкем осыған риза болып жатыр ғой. Мен тек соны ғана ойлаймын дейді екен де жаңа жігіт. Күніге сол нәрсе қайталанады екен. Күніге әкесі бір уақытта үйден шығады екен де далаға отырып алып баласын күтіп отырады екен. Баласы келсе, мен үйді сағындым, мен ауылға алып барады екен. Өзім үйіме барайыншы деп. Ана жер қалып бөтен үй сияқты қойып отырады дейді да сыртқа шығып алып. Қайтадан ташкісін ертіп айдап келіп, ташкісіне отырғызып алып, әкесін көшеге алып шығып, ауыл бір айналып келеді екен. Қайтадан сөйлеп келеді, әкесі батасын береді екен. Мен сондай уақыттар өтіп, кейін әкесі қайтыс болып кеткен. Сөйтіп жаңа ұстаз жігіт сондай бір уақыттар болып қалып, өздерінің жаңа патшалары, тағы басқа бір мемлекеттен патшалар келген. Сөйтіп олардың бір кездесуінің алдында ол жерде сол жердің басқан кезде үлкен бір муфтий ма болу керек болған екен. Бірақ бір себеппен ол кісі өшім келе алмаған деген ана жерге. Бір себеп болып қалған, ауырып қалған дей ма. Сөйтіп аяқ астынан орнына мына жаңа жігітті ұсынған да. Сол кезде ол алдында жүріп отырған. Артында патшалар еріп отырып, жаңа бір жерге барып Құран оқу керек болған ба. Сол жаңа жігіт соны келтірген де, сол әкемнің айтқан батасы өз есіме түсті дейді. Ол кісі не деп дұға қылған? Патшалар, балам артында жүрсін сенің деп. Сонда қарасаңыз бұл ақиқат нәрсе де, шынымен сол қашан біз ата-аналарымыздың қызметін барынша көңілінен шығатындай қылып жасай берсек, бұл қалған Құдайға тапсыр. Иншалла сен құстай өсіресің. Және бирул валидейнмен бірге силату рахим. Ағайын туыс. Ағаңмен, ініңмен, нағашыңмен кім бар? Ешкіммен араздаспа. Ешкімді көңілін қалдырма, олар ешқашан ренжітпе. Олармен жақсы болмайынша, мына жақта сенің жұмысың жүрмейді. Жолың ашылмайды, саудаң тоқтап тұра береді осылай. Сен оны басқа жақтан іздеп жатсың. Бұл қалай ашсам екен жолымды деп ше. Оның кілті қай жақта тұр?
Ашылу кілті қайда тұр? Туысқанды қарым-қатынаста. Туысқан, мүмкін әпкеңді ренжіткен шығарсың, мүмкін ағаңды ренжіткен шығарсың, е, қойшы деп. Сол үшін барып, сыйлығыңды беріп, сол кісінің көңілін аулап, солай жасасаң, иншалла, қайтадан жолың ашылады. Бұған дәлел пайғамбар сам хадисін айтқанда, мен сарраха ябсута лаху фи ризқихи ва юнса лаху фи асарихи фалиаси рахмаху. Кім ризығын молайғанын қаласа, иә? Және өмірінің берекелі ұзарғанын қаласа, онда ағайын туыспен қарым-қатынасты күшейтсін деген де алейхиссалам. Міне, соның жолын айтып кетті. Бұл қиямет кезінде осылай тұрады бұл нәрсе. Кім осы нәрсені жақсарта береді, оның жолы ашық болады. Кім олармен араласпауды тоқтата береді, оның жолы жабыла береді. Бірақ басқа жақтан іздеп адамдар көп, мен шетел аралап кетуім мүмкін, мамандармен жолығып, кітап оқып кетуім мүмкін. Мынау жүрмей жатыр, бизнесім жүрмей жатыр, қайтсам екен деп. Жоқ, сен оның ояққа бармай ақ қой, шығынданып қайтесің. Сен ауылға бар. Ауылдағы сол араласпай кеткен ағайын туыспен араласа баста. Олардың жиынына бар, қызметіңді жаса, батасын бе ал, иә? Өзіңдер, өніңдерің жолың болсын, бақытты болыңдар. Осы нәрсе ғой бауырлар. Осы нәрсенің бәрі біздің қазақ баталарымыздан бәрі шариғаттан алынған болсын, бәрі хадистен алынып тұр. Және екінші хадисте Расул сам айтады: "Тааламу мин ансабикум ма тасилну бихи архамакум". Мынау өздеріңнің шежіреңді, иә, яғни ағайын туыстық шежірелеріміз бар ғой. Әкең, атаң жоғарғы шежірелер, балалар. Осы насаптарыңды біліп жүріңдер, және айтып үйретіп жүріңдер дейді. Бізде жеті атасын білмеген, жетесі деген бар хадистен шыққан ғой мына. Соны үйретіңдер деп жатыр. Насабыңды біліп жүр дейді өзіңі. Файна силат рахым, расында жағаға. Ағайын туыстық алыс берісі деген нәрсе махаббат фи ахлихи. Осы нәрсе сенің мынау отбасыңда сені сүйкімді қып қояды дейді. Кейде адамдардың отбасылары тыныштық болмай жатыр. Отбасында әйеліне сөз жүрмейді. Абыройы жоқ. Мысалға да оның сыры қайда екен? Отбасында абыройлы әке болғың келсе, онда кіммен жақсы бол дейді? Ағайын туыспен жақсы бол сен. Алла Тағала сөзі сен отбасың алды, сен дейді. Сені керемет адам әке қып сыйлайтындай қып қояды дейді. Хадисте пайғамбар айтып жатыр. Масадна фи малихи. Және сол ағайын туыспен жақсы болғандықтан оның мал дүниесінде де берекелі болып, өзін өзі көбейіп кете беретін қып қояды дейді. Бұлай қарасаң бір керемет ішкін көңіл бөліп қарап жатқан жоқ ана малға. Өзінен өзі көбейіп солай кетіп бара жатыр да. Бірдеңе бастаса жүріп кетіп жатыр. Ананы бастаса мынау жүріп кетіп, иә, өзімен өзі. Бұны қайдан келіп жатыр десе, демек адам ағайын туыспен жақсы болғандықтан дейді. Төртіншісі ризығымыздың баракатын кіргізетін аль-инфақ фи сабилилла. Алла жолында садақа беріп жүру. Беріп жүру осы сіздің ризығыңыздың, мал дүниеңіздің берекетін арттырып отырады. Шайтан лағнет бізді қорқытады. Берсең азайып қалады дейді ол. Алла Құранда соны айтқанда, сендерді кедейлік болып қаласың деп қорқытады шайтан дейді, Алла айтады. Мына ондай болмайды дейді. Өткен ризықтандырып айтқан Алла ғой дейді. Енді ризықты кім беріп жатыр бізге? Алла ғой. Ешқайсымыз біз керемет болып бір ризық тауып жүрген жоқпыз. Ризық Алладан келеді. Бірақ соны біреулерге, мұқтаж жандарға беруге келген кезде шайтан қорқытады бірақ. Ауды өзің тауып жатқандай қылады да бәрін. Қаз берсең, кедей болып қаласың, қоя тұр, әлі кейін бір бересің, әзір емес, келесі жыл бересің. Бересің ғой енді. Деп мынау сауапты ізгі амалға келген кезде адамды сараң қылады. Жарайды, қоя тұрайыншы деп енді ақшасын дұрыс жаққа жұмсайын деп тұрса, шайтан екінші ой салады. Ал нәпсіге күнәға келген кезде жомарт болады енді оны. Ой, таста аяма дейді. Елдің бәрі қарап тұр. Тастасайшы аямай дейді. Мешітке келген кезде
1000 теңгені әрден тастауы мүмкін, бірақ беташарға барған кезде 200 доллар лақты дейді. Елдің бәрі көріп тұрған жер қазір сен дейді. Қазір көрейік қанша тастайды екен әлі деп, намысқа тырысып, мешітке не, бір 5000 теңге, 2000 теңге тастай ма жүрген адам, кейде 100 теңгесін өз әңгіме болады да, мешіт садақасы қайда кетіп жатыр деп. Ал бір жерде беташарда не болып жатыр? Елдің бәрі көріп, еще камера сөйтіп түсіріп тұрады ғой. Сосын жақсы салып тұрып қолын салып әбейді. Мәні деп. Соны көріңіздер ма, шайтан нәпсіні осыны адамды жомарттыққа жібереді. Ешқандай бір пайдасы жоқ. Риягершілікпен адамдар көрсе екен дегеннің бәрі ешқайсы сауап емес. Күнә болады оның бәрі. Яғни риягершілікпен ешнәрсе істеуге болмайды бұл өмірде. Риягершілікпен мешітке садақа беруге де болмайды, қабыл болмайды. Риягершілікпен мешітке салуға болмайды. Көрсін, мен сондаймын енді, мен сондай бір атамын мына жерде. Деп, үлкен бір мешіт соғып қойса, күмбездің бәрін аспанға жететіндей қылып соқса да, қабыл болмайды Алланың алдында. Және ертең қияметте сол жасаған жақсылығынан құтыла алмай қалады сол адам. Басына бәле болады сол. Өткен рия деген бұл Аллаға серік қосудың ең төменгі деңгейі. Хадисте келген бойынша. Иә? Ең үлкені ашықтан ашық Аллаға серік қосса, шіріктің. Шіріктің ең кішкентайы не деп айтқан хадисте? Рия деп айтқан саласалам. Рия. Адамдар көрсе екен деген араласып кетті ма амалыңа, бұл адам бәрі мұсыр болды. Жай мұсыр болып келе салмайды, ертең саған бәле болып жабысады сол. Адам құтыла алмай қалады сол істеген амалынан. Бекер істептім деп өкінеді. Істемеуім керек еді сол нәрсені деп. Бірақ оның өкінгені пайда бермейді. Сонда Алла соны ескертіп жатыр да, сендерді шайтан қорқытады солай дейді. Иә? Ізгі амал істеуге шайтан сендерді кедей қылып қоясың деп қорқытады дейді. Ал мына жерде айтып жатыр, біздің ризығымыздың баракатын кіргізетін жол екен сөйтсе ол. Тапқан табысымыздың әйтеуір бір ниет қылып бір бөлігін беріп жүру керек. Беріп жүрсеңіз ол еселеп қайтып келіп жатады қайтадан өзіне. Қайтадан өзіңізге еселеп қайтады. Алла тағала Бақара сүресінде айтады 267-268 аятында. Аузы бұлайым шыдан рәжім. Я юхаллазина аману. Анфиқу мин тойибати ма кәсабтум ва мимма хуражна лакум мин ал-ард ва ла таямамул хабис. Айман келтіргендер, сендер мынау дұрыс жолмен тауып атқан нафақаларыңның тауып атқан ризықтарыңнан беріп жүріңдер дейді Алла. Анфиқу, жаңа Алла бұйрықпен айтты бұл нәрсені. Енді көріңдер, енді берсеңдер де болады деп айтқан жоқ Алла Тағала. Анфиқу деген Алла субхана тағала бұны бізге бұйрық раймен айтты. Бұйырып тұр. Бересіңдер деп, бер деп жатыр. Иман келтірдің ғой, сен бер деп жатыр Алла. Кейде Алла тағала көрдің, кейде біз бұйырып айтпаса, мысалы намазды бұйырып айтпаса, Құдай біледі қаншамыз намаз оқитын едік, қаншасы оқымайтын едік. Сұрады намазды. Енді намаз деген бар, енді оқысаңдар да болады, енді қараңдар енді десе, Құдай біледі қазір қаншамыз намазхан болады, қаншасы оқымайтын едік. Алла бұйырып айтқанда аятта намаз оқы деп, ақимус сола. Намаз оқы деп Алла тағала бізге бұйырып айтты оны сен. Сол бұйырып айтқаннан кейін сосын көпшілігіміз не орындап жүрміз да намазды. Мынау нафақа жаңағыдай садақа беріп қайырымдық беріп жүрді Алла тағала аятта осы жерде көріп тұрмыз. Қалай айтты? Бұйырып айтып жатыр. Анфиқу беріңдер дейді. Осы аяттың жалғасында ашшайтан яайдукум фақра ва ямурукум бил фахша валлаху яайдукум мағфирата минху ва фадла валлаху уасиун алим. Шайтан сендерді кедей болып қалуға қорқытады да ва ямурукум бил фахша, артынша сендерді күнәға бұйырады ол дейді. Бірінші белгізбей бір сен айнытады, қайтесің деп жүр, белгізбейді. Бермегеннен кейін енді сендер не істейді дейді? Ямурук бил фахша. Күнәға енді бұйырады сені. Өлесің ба, жұмыс істе, демалсайшы кішкене. Барып қайтса ана жерге. Барып қайтса енді, көріп қайтса енді. Өлесің ба, ақша деп енді шайтан сені сол не істейді? Күнәға жомарт қылады сені енді. Аямай тастап қайтасың барып. Иә? Не деп айтады сөйтіп? Малым жаным садақасы деп қояды. Иә?
Малым жаным садақасы. Е, ондай мағынада емес қой. Малым жаным садақасы деген, мен Құдай үшін берсең, сол жаныңа садақа болады. Бірақ күнәға берілген үйтіп айтылмайды. Күнәға. Ене қалтасына ақша түсіп қалса, садақа деп қояды. Мектеп қарады, партменесі жоқ, оппа, ішеде жоқ. Садақа жарайды деп қояды. Жоқ, ешқашан садақа болып есептелмейді ол. Ол өзің бетіп ашып бермегеннен кейін ниет. Ешқашан ол есептелмейді. Әзір іші күйіп тұр ғой енді. Қайта садақа болып кетсінші деп тұр да әзір. Құр далаға кетіп қалмастан. Қайта менің атымнан енді садақа болсын деп қояды. Жоқ, ешқашан есептелмейді ол. Садақа болу үшін оны ниет етіп, шынымен сен беруің керексің. Міне, Алла үшін деп. Төртінші, ризығымызды баракат кіргізетін әлихсан илә дуафа. Әлсіздерге қамқор болып, әлсіздерге көмектесіп жүру. Сол сіздің ризығыңыздың баракатын береді. Әлсіз дегеніміз кімдер олар? Науқастар, немесе материалдық жағынан кішкене қиыншылық көріп жатқан мұқтаж жандар, немесе көп балалы аналар бар, күйеуі қайтыс болып кеткен, балалары әтір жетімсіретпей, әйел басымен соны амалдап, барып көмектессең, Алла субханаһу ва тағала соның есесіне сен мынаяқта ризығың баракатын беріп тұрады саған. Өйткені сен қанша адамға, қанша көбірек ихсан қылған сайын, солардың есесіне мынаяқтан сонша саған келіп тұрады. Мен сол кезде Аллаға көп мақта айтымыз әректе, алхамдулла, мен себепті осы балаларға осындай сауапты амал жасауға Алла себе, маған нәсіп еткеніңе шүкір деп ше. Алла арта береді. Арттыра береді, арттыра береді. Яғни жақсы жасап жүру басқан кезде. Әлсіз болсын, күшті болсын, жалпы қоғамда қайтсам мен қолымнан келсе жақсылық жасайын адам баласына деп сондай ниетпен жүрсеңіз, Алла субхана тағала сол ниетіңе, сол істеп жүрген жақсылығыңа не істейді? Сен мияқтаға өмір ризығыңа, өміріңе, денсаулығыңа, бауырлар, ризық деген бұл тек қана ақша емес, ә, бір түсініп алайық сонда сені. Ризық деген бұл тек қана ақша емес. Біздер көбінесе ризық десе тек ақшаны ойлап отырамыз ғой. Жақсылық ақшаны көбейтіп алатын болмау деп. Ризық деген бұл Алланың беріп жатқан нығметтері бізге. Ал ол нығметтерді санай алмаймыз біз, санымыз жетпейді. Алла Құранда оны айтты. Ойын тағауды ниямат Аллах илә тусуха. Алланың сендерге берген нығметін санайтын болсаңыздар дейді, Алла айтады, сендердің сандарың жетпей қалады дейді. Ризықтың ішінде міне заманымыздың тыныш болғанынан бастайық. Денің саулығың, бала шағаң, балаларыңда денің сау болуы, иә? Жұмысың бар, көлігің бар, баспанаң бар, білмеймін, бәрі бар. Яғни кете бер осы айнан. Соның бәрі ризық деп айтылады. Соның әр қайсысы баракат болып тұрады екен да. Отбасыңда тып-тыныш, балаларыңда көзің қуаныш өсіп келе жатыр. Мына жаққа барсаң, жұмысыңда өзімен жүріп кетіп жатыр. Мына жаққа келсең де егінің шығып тұр. Ар жаққа барсаң да, яғни бүткіл Алла Тағала қандай ризық беріп тұрған болса, сол бәріне қатысты әңгіме мынаның бәрі. Яғни тек қана ақша емес бұл жерде ризық деген. Біз көбінесе ризық деген кезде ақшаны ойлаймыз да, дүниені. Яғни ол да бар оның ішінде. Комплекс не ғой мынау? No. Ризық деген кезде бұның ішінде бізге Алла Тағаланың беріп тұрған нығметтерінің бәрі кіріп кетті. Жаңа басында айтқан едік, сол ризық баракатын өзіміз тақуалықпен өзіміз алып келеміз, Алла нәсіп етіп, немесе өзіміз арам нәрсені істеп өзіміз қашырамыз соның берекетін. Берекет қашады. Сосын не? Біз кінәлі адамдар кінәлі іздеп кетеміз. Кім кінәлі? Жұмыс жүрмей жатыр, бизнес тоқтап жатыр. Кім кінәлі? Жоқ, соның басшысы болған сен кінәлісің. Демек сен бір былыққа кірдің, бір күнә істеп жүрсің, білмеймін не істеп жүргеніңді. Сол пәлекет күнә сенің мияқты неңді тоқтата береді. Сен командаңда емес, проблемаларда емес. Проблема сенде. Сол үшін ол ұжым болып істегеннен кейін оларға да осы нәрсені жеткізіңіздер да. Олар да сол біреудің жұмысын істеп деп айтпасын да. Сол жерден Алланың ризығын алып тұрғаннан кейін жалақы алып тұрса да. Бұл өзінің жұмысы секілді Құдай үшін ықыласымен істей беру керек. Сол жерден оған да баракат үйіне бара береді. Өміріне, денсаулығына бәріне қатысты ғой бұл. И оларға да солай жеткізіңіздер да. Алла Тағаланың берекеті бәрімізге жетеді. Алла Тағаланың ризығы ешқашан таусылып қалмайды, азайып қалмайды. Біз өзіміз кімен
барып мен сенің. Алланың қандай емес. Демек, бесінші жол қалай екен? Жалпы, қайтсем қолымнан келсе, жақсылық жасаймын деген ұстанымды жүру керек. Сені бір таспен ұрса да, сен оны? Мен сол бабаларымыздың осы шариаттан алған сол мақал мәтелдері ғой соның бәрі. Е? Таспен ұрды ма сені? Сен аспен ұрып кете бер. Қайтесің ол деңгейіне түсіп. Е? Алтыншы жолы истихдарул қалб фил ибадат. Алтыншы жолы ризығымызды жалпы өмірімізді бәрін берекетті кіргізетін мына жүрегімізде, жүрегімізде әрдайым құлшылыққа деген махаббат сөніп қалмау керек екен мына жерде. Жұмысын істей бер. Шапқылап жүрсін. Бірақ мына жерге кіріп кетпесін ол. Егер сенің ақшаң, бизнесің, білмеймін, тағы басқа қандай сол кіріп кетсе мына жаққа берекетті қашырады бәрін. Алла субханаһу ва тааля пендесін қызғанады. Өткен жүрек ол Алланыкі. Бұл жерде тек Алла расылы ғана болады. Сен бұл жерге мына дүниедегі нығметтің біреуін кіргізіп жатсаң, тұрсаң, тек сол уайым қайғың сол болса, Алла тағала сені сомен азаптайды. Дүниеңмен азаптайды сені қазір. Білесің ба? Ал мына жерде Аллаға құлшылыққа деген махаббат әрдайым дәріспен, әрдайым руханиятта жүруіміз керек бауырлар. Осылай мына жеріміз басқанда иман байлығымыз күшейіп тұрса, мына сырттағы біздің сыртымыздағы жұмыстар бәрі өзіне жүріп кете береді бәрі. Бәрі өзі жүріп кете береді. Оны құрап атқан кім? Құраушы кім? Демек шаш жүретінде сол Алла есімізден шығармайық. Ешкім пысықтығы мен бір ақылды кереметтігі мен құрап атқан жоқ ешкім ешнәрсені. Кейде мақтап жатады ғой, мына пәленшенің баласы молодец дейді. Өте пысық бала дейді. Иә? Пысықтығынан құралып жатыр деп ойлап тұр ғой адамдар. Дұрыс, оны қолдайтын жеріміз бар. Егер жаңағыдай осындай тақуалықпен ешкімнің ала жібін аттамай, ешкімнің қарғысынан налына түсіп қалмай, иә, адал еңбек етіп, әйтеуір мына жерде Алласы бар, пайғамбары бар, намазы бүтін болып жүрген болса, әрине ол мықты болып кете береді ғой. Әрине ол пысық. Біздің тілмен айтқан кезде пысық болып жүре береді сол айналы. Иә? Айтады, анау малы пысық анау деп қояды. Или екінші нелер бар, ондай хасат қылатындар деп айтады, мына жыланның аяғын көрген деп қояды. Или мынау дейді, диірменге салсаң дейді, бүтін болып шығады дейді. Не әңгіме дейді мен бәрі? Сонда өзі іле салмай жатыр ана жігіттерге, иә? Сөйтіп хасат қылатыр да енді бұл. Мынау туылған кезде еврейлер жылаған екен деп қояды. Деген әңгімелер, иә? Еңіреп тұрып жылаған екен дейді. Бізді де алдымыз орап кететін адам өмірге келіпті ғой деп қояды, да? Мұндай емес қой, ол жігіт дәл сен сияқты екі құлағы бар, екі аяғы бар, екі көзі бар. Е? Бірақ оны қара көріп та ол не істеп жатқан? Ол мен осы шариғаттағы айтқан осы талаптармен келе жатқан болса, сен де осымен жүрсең, сен де өмірің солай болып кете береді. Алла тағала ешкімді бөліп жармайды, да? Алла тағала ешкімді бөліп жарма. Осының дәлелі қарсы, бәрімізде екі аяқ, екі қол, да? Ол жаңа пысық деп тұрған адамның егер төрт аяғы болса, айтсақ болар еді онда. Енді ерекше ғой ол жігіт. Менің де төрт аяғым болғанда, мен де төрт аяқ тапып жүгіретін едім. Менде екі аяқ деп айтайын десек, оны да екі аяқ. Сен деген сияқты. Е? Тозын шариғатымыз, енді басқан кезде себебін жасап, осындай тақуалық жолмен бұйырады, солай ұстансаң, Алла тағаланың беретін ризығын бәрімізге бөліп бере береді. Алла тағала ешкімді ала алмайды. Алла субханаһу ва тааля бәрімізге бірдей міне күнді бірдей шығарады, бірдей батады, міне күз бірдей ауа райы келді, қыс бірдей келеді бәрімізге, бәрі бірдей кетіп барады, ауа бәрімізге бірдей. Сол сияқты ризық несібемізде де солай. Жүректе не болу керек, кім болу керек екен? Демек, жүрегіңізде әрдайым Алла субханаһу ва тааляның құлшылыққа деген махаббат әрдайым ұрып тұру керек қой. Жоғары деңгейде. Әрдайым сағатыңа қараған кезде сен тек қана сағатты намазға бола тағу керек мына сағатты. Фонға емес.
Мынаны бір қараған кезде не үшін? А, намазға 10 минут қапты. А, намазға жарты сағат қапты. А, мен ана үлгере берейін. Қазір 10 минут қалған кезде тоқтатамын да, кеп намаз ба, а, деп. Мынаны сол үшін ғана тағып отырсың сағат деген нәрсені. Басқа не үшін тағасың сағат? Біз қашан өмірімізді сол айтып тұрғандай Алланың құлшылық жасау деген жүрегімізде ұрып тұрған кезде бітті қалған дүниенің бәрі Алла Тағала реттеп қояды. Мына қажылыққа барған кісі көріп отырсыздар ғой. Ол намаз уақыт жақындаған кезде ана тастап кетіп жатыр бәрі намазға. Алла салайыншы енді кеп тұрмын ғой десең харам дейді. Бауырым қайтесің дүние харам болды дейді. Таста намазын оқып келсейші дейді. Ойлайсыз? Әрі қажым дегендер ұялып қалып жатыр, а солай ма деп олар кетті. Сонда алдынан келіп тұрған клиентті ақша да қызық болып тұрған жоқ та ана кісілерге. Сағатына қарады, көріп тұр қазір 10 минуттан кейін азан айтады. Болды тастады да кетіп барады. Біздер болса не істейміз? О, Құдай берді, келді алдыма бәрі. Құдай жеткізді. Артынан оқи саламын ғой деп, асырғайшын уақыт бар ғой бесіннің. Жамаат үлгермесең де енді Алла енді жеткізді. Бүгінгі ризығым осы екен ғой. Ал, давай, алыңдар, кел. Деп аяда саудаңды аямай жүргізіп. Айтыр қаза болып кетпесе болды ғой деп өзіміздің патуамыз жетеді ғой қалтамызда. Өзіміз ақтап алатын патуа бәрімізде бар. Ешкімнен ешкімді сұрамаймыз. Енді ойлап тұрасың да, қарап қоясың, асырға әлі екі сағат бар ғой. Сол намаз уақыт кіре салып оқу парыз емес қой. Жұмысымды істей берейін деп бәрімізде патуамыз бар әлхамдулла. Сонда қарасаңыз, бірақ бәрібір де ақиқатында кім ұтып жатыр, кім ұтылып жатыр. Жүректе Алла құлшылықты біз бірінші орынға қоймайынша біз ұтыла береміз. Ешқашан өмірде сен үлкен ана басқыштарға деңгейге жете алмайсың ешқашан. Енді мынандай сұрақ келуі мүмкін да? Мен жаңа айттым, ризық деген не екен бұл? Тек ақша ма? Мынандай сұрақ келуі мүмкін ғой. Ал анау мұхиттың ар жағындағы мұсылман емес қауымдар қалай өліп кетті? Олар мұсылмандар емес. Негізгі ақша соларда. Дұрыс па? Ана шалдың суреті бар ақшаны солар шығарып жатыр ғой. Негізгі ақша соларда байлық. Егер біз айтып тұрған нығмет, мен ақша деп тұрсақ, негізгі байлық соларда қазір. А олар біз айтып тұрған мына нәрсені біреуін орындап тұрған жоқ. Ол Құдайыңды да, ол пайғамбарыңды да, ол ақыретке сенбейді, дінге, исламға мүлдем басқа нәрсе істеп жүр да олар. Алла хидаят берсін ол кісілерге. Бірақ олармен қазір жағдайымыз салыстырып қарасақ, негізгі дүние ақша соларда. Неге? Қалай болып кетті деген сөз ғой. Біз мынаны орындау арқылы баракатымызды кіргізіп әйтеуір әупірмен кішкене реттеп алайық деп жатырмыз. А олар мынаны істемесе де болып жатыр ғой. Неге солай болып жатыр? Қалай ойлайсыздар? Хадис айтып жатсыздар, әр жерден жылу жай айтып жатсыздар. Хадисті толық айтайын. Пайғамбар сасам хадисінде айтады. Алла Тағала мынау дүние нығметін дейді. Сүйген пендесіне де, сүймеген, жақсы көрмеген пендесіне де не істейді дейді? Бере салады деді. Бірақ деді, иман байлығын деді, тек қана кімдерге ғана береді деді. Жауабы осы оның. Яғни біреудің намаз оқымаса да, бірақ керемет шалқып жүргені бауырлар негізінде бұл қызығатын өмір емес ол. Ол қызығатын өмір емес. Шариатымызда қызығатын екі ақ адамға рұқсат береді. Қызығып, оған қызғаныш көзбен қарап, өзіңді қамшылау үшін екі ақ адамға бұшқан кезде хасат қып қарасаң болады дейді. Хасат болғанда бар ананың мәншесін балау жарып кетпе. Яғни өзіңді қамшылау үшін ғана да, өзіңе мотивация алу үшін екі ақ адамға қарауға болады. Біріншісі кім? Біріншісі ана білімін шашып беріп жүрген адамдар. Қашан қарасаң, мына жақта да білім беріп жатыр, ана жақта да беріп жатыр. Анандай қазымен қараңдар да ондай адамдарға. Не деген ақыретке азық жинап жатыр мына кісі. Субханалла, мен сияқты боқтың немен жүрген жоқ қой адам. Қарасаң, боқсында өмір өтіп жатыр. Оның да бала шағасы бар. Оның да тіршілігі бітпей жатыр. Бірақ қарасаң, мен ақыретіме не жинап жатырмын мен? Мынау саудам деп айтайын десе, мен өлген күн тоқтайтын да саудам. Бітті, менен кейінгілер балалар керегін бөліп-бөліп, қырылысып өздері жаға жыртысып, талан тараж қылады бұны. Ол белгілі. Әкенің малы балаға мал болмайды деп айтып қойған баяғы ата-бабаларымыз. Ол белгілі. Сенің қазір керемет деп жинап жүрген ақшаң балаларыңа қалмайды ешқашан.
И өзіңді алып кете алмайсың. Қалтаңа салып, қойныңа тығып, ешкім әкете алмайды. Жалаңаш келген денеміз жалаңаш қайтамыз бәріміз. Ал ана кісілерді қарасаң, ол да өтер біреуден ілгері, біреуден кейін, оның да өмірі өтіп жатыр. Ол да бір саған қарағанда бір 10 жыл өмірін қалып қойған жоқ. Ол да өтер сенмен әлемдегі болып жатқан қаз өркениетпен бірге ол да өмір сүріп келеді. Сен мінген самолетке анда-санда мінсе де ол да мініп жатыр. Сен сияқты көңілмен мінбесе де соған шариғат рұқсат береді, андай көзбен қарауға болады. Екіншісі кім? Жомарт байларға. Құдай үшін дүниесін шашып жүр. Шашу деген кезде андай мағынада емес. Дүниесін, Алланың беріп жатқан дүниесін тек қана пайдалы нәрсеге салып жүр. Барады да университетке барып, оқуын төлемей жатқан студенттердің спискасын алып төлеп тастай салады. Мына жаққа келеді де 10 адамды жинап, қажылыққа жібере салады біреуді. Мына жерге келеді де, мына медресенің полынан бітпей жатқан бітіп жібере салады. Бірақ қарасаң, дәл сен сияқты ол да бір боқ неде жүр базардың ішінде тұр бір жерде. Әлде бір жерде бір точкалы бірдеңелері бар, дәл сен сияқты ол да жүр боқ неде ішінде. Бірақ сен өзіңді соған салыстырып қарауға рұқсат береді де, сен қарасай ананы, не істеп жатыр ол. Сен сияқты ана тапқан бәрін жинап-жинап алып, Дубайға барып қаңғырып-қаңғырып келіп жатқаны мәз болып жатқан жоқ қой ол кісі. Ол не істеп жатыр? Салып-салып-салып-салып ақыретін жинап жарды, жүрді ол жер. Бірақ дәл сен сияқты ол да азында ерте тұрады, әйтеуір пробкамен тұрады, жұмысына барады. Оңында кейде сауласы болмай, бетіп-бетіп әйтеуір жүреді қиыншылықта. Бірақ істеп жатқан жұмысын қараса, не деген шаруалар істеп тастап жатыр да мына жақ субханалла. Шариғат рұқсат береді, сол адамға хасат көзбен қызығып қарасаңдар болады дейді. Ал қалған неге рұқсат жоқ? Қалған осы екеуінен басқа қоғамдағы адамдардың несіне қызығуға болмайды. Біреу айтады саған, мен сен сияқты жүрген болған кезде, мен сен сияқты ақымақ болып жүрмейтінмін дейді. Оның ақымақ деп тұрғаны жаңағыдай қайырымдылық қылып жүргенін айтып жатыр. Мен бұл ақшаға дейді, вообще басқа нәрсе істейтінмін дейді. Мен соны өзім естім ау бір жігіттің аузынан. Екінші біреу туралы айтып жатыр да әңгіме. Мен ана несі таң қалдым да, жүрегінде дерті бар адамдардың әңгімесі бұл. Қазақ айтады, байдың малын байғұс қызғанады деген осы да. Яғни біреудің істеп жатқан жақсы амалдарын қызғанып, енді әңгіме айтып тұр да. Мен ана пәленше сияқты дәл сондай ақшам болғанда дейді, сондай бизнестерімнен. Мен анау сияқты үйді ақымақ болып жүрмейдім дейді. Мен бұны мына жаққа салатынмын дейді ғой. Сосын завод салатынмын дейді. Сол әңгіме болып тұр да. Сонда қарасаңыздар, демек олардың қызығып тұрған заводы бар, басқасы бар, анау мұхиттың ар жағындағы жағы қауымдары болып тұрған болса, а олардың бүткіл несі осы өмірде бітеді ғой. Болды, осы өмірмен аяқталады олардың өмірлері. Ал ақыреттің аяқтың әңгімесі басқа. Ал сонда арзымайтын қысқа өмір үшін ақыретті айырбастау ақымақтық та ол. Өткен ақыреттің аяғы жоқ қой. Соңы жоқ та аяқталмайды. 100 жыл, миллиард жыл, миллиондаған ондай дата жоқ. Ақыретті Алла тағала бітпейтін қып болған. Ал мына өміріміз ше. Бұл бітетін қып қойған Алла Құранда ашық айтып тұр ғой. Уа қадраллаһу тақдира дейді. Алла тағала барлық жаратылыс болмысты бастауымен аяқталатын қып тағдырлап, мөлшерлеп, мөр басы мен оны белгілеп қойған дейді Алла. Сонда біз білеміз, мысалға 200 жыл өмір сүр деген дұға жоқ қой, тілек жоқ ондай. Енді туған күні екен, братан, бүгін енді 500 жыл өмір сүрсе соқ, ондай жоқ ондай. Оны айтуға да өзің жыланасы жоқ. Ең ұзағы 100 жылды айтады ғой бәрі. 98-де бір ақсақал айтады ғой, 100 жылда 100-ден басқа сыйбыр жоқ қой деп айтады дейді. 98-дегі ақсақалға 100 жасаңыз деп айтқан ғой біреу. 2 жылдан кейін ондай жылдан шық та. 100-ден басқа сан жоқ қой деп айтады дейді да ақсақал. Бірақ қарайтын болсақ, негізінде бұл 15-тің жасы 60 пен 70 қой негізінде. Хадис айтылып қойған ол. Көп адамдар осы 60 пен 70-тің арасында кетеді өмірден. Көбісі. 80-70-тен асатындар бірен саран деп айтқан да хадисте. Енді біреулері ғана 70-тен өтеді деген хадис. 80-ге таяғандар өте аз екен. 90-ға таяғандар одан да аз екен.
жүзге жеткендер енді мүмкін бар, қазір мүмкін біреу екеу бір ауылда болса, біреу мүмкін болса екеу шығар. Көбісі бірақ жаңағы орта жаста кетеді екен. Сонда қарасаңыздар, міне жүректе өз арзымайдың ғана өз өмірің болып тұр. Сол аралықта, иә, жүрегімізге жаңағы дүние нығмет тағы да сол бола берсе екен деп кірісіпсең, онда өмірің жақсы емес қой сенің. Онда өмірге қызықпаймыз. Демек, жай айтқанда, иман келмесе де ана қауымдардың өміріне қызық емес бізге олардың. Олардың қазір айға ұшып барып келіп, қазір байшыққан кезде құстай болып ұшып жүргендері ешқайсысы қызық емес бізге. Олардың байшыққан кезде, әрине олардың енді сондай дамып кеткені олардың кінәсі емес, біздің қалып қойғанымыз біздің кінәміз, технология жағынан, білім ғылым жағында. Ол нәрсені біз істей алатын едік. Бірақ олар солай уақытысында біздер неяқты қымыз ішіп, бәйгеміз шауып, ат шаптырып, той тойлап жүрген кезде олар білімді кәдімгідей қазды олар. Қазып-қазып соны еңгеріп, қазір бүткіл әлемге сосын несін бәрін сатып отыр қазір өнімдерін. Мынаны сәл өзгертеді де, ертең тағы да шығарады. Тағы сәл өзгертеді де, тағы шығарып, иә, бүткіл әлемді аузына қаратып қойып, саудасын жүргізіп, оған қызығуы мүмкін адамдар, иә? Қызығамыз қай жағынан ғана, сол білім ғылымды игерген жақтарын ғана, соны үйренгіміз келеді. Сол жерін ғана үйреніп білсеміз. Ал мына жағынан келетін болса, қызығатын өмірде болады. Ақыретке сенбеген адамдардың қызығатын адамдар емес. Сол үшін баракат нығметтері ол жаңадай Алланың алдында иман тарасына жететін не жоқ. Оның салмағына жететін нығметтің өзі жоқ. Сол үшін қазақ атамыз сөйтіп айтады, тіріге иман бер, өткендерге иманы жолдас болсын өзіне дейді. Сонда жиған тергеніміз сол иманымыз, байлығымыз ғана екен. Мына істеп жатқан жұмысымыз бәрі сол иман байлығымызды күшейту үшін ғана, сауап тағы да көп жинап қалу үшін ғана біз тірі адам тіршілігімізді қылып жүргеніміз. Ниетіміз сол ғана. Жетіншісі, нығметімізді, Алланың берген ризығымызды молайтып, баракат кіргізетін жетінші деңгейі шакараллаху аля ниғамы әл-мауджуда. Бүгінгі бар қолыңдағы өміріңдегі бар нығметке Аллаға шүкір айту сенің бүгінгі ризығыңды молайтып отырады. Бүгін не бар сенде? Бар ғой нығметтер. Денсаулық бар. Иә? Әтер пәтерде тұрып жатқан болса, квартирада тұрсаң да, әтер бала шағаң да, әтер бар ғой бір жер. Бар. Жұмысың бар, әтер бар ғой. Яғни бүгінгі күнде қандай Алланың беріп жатқан нығметі бар, соған шүкір ете берсең, соң баракат кіреді екен. Сол берекетпен болашақта сен соның бәрін басып алып өзіңе керек нәрсені алып аласың. Яғни өмір бойы квартира жетін адамдар болмайды екен. Сол квартираға шүкір етсең, Алла артырам деген өресі бар. Бүгін қарасаң, кәдімгідей бірнеше бөлмелі үй аласың. Бүгін ескі машинаңа шүкір етіп керемет десең, ертең жаңа машина мінесің Құдай қаласа. Осылай. Жол солай дейді. Бұл жетінші жолы. Ризығымызды ешқашан алынбайық бауырлар. Ешқашан Алланың беріп жатқан нығметіне күфірлік айтпаңыздар. Өткен аяттың жалғасында Алла айтады, егер күфірлік келтірсеңдер, күфірлік деп жатқанымыз налыну, менсінбеу. Осы ма, осыған ғана ма енді. Не нәрсе мынау деп, Алла Тағаланың беріп жатқан нығметіне сөйтіп, өте жаңағыдай төмен баға беріп, сөйтіп қарасаң, Алла Құран айтады, онда мен сендерге азабымды жіберемін, байқа дейді. Алланың азабы келеді саған. Ол проблема ешкімге керек емес. Одан гөрі ең тыныш вариант не істейік? Шүкір етейік. Әлхамдулилля. Мына Аллаға шүкір. Демек үйдегі жарың оған да шүкір етті. Алланың берген нығмет деп. Отырса опақ, тұрса сопақ қылмаңдар да, Құдай қосқан жарларыңды. Яғни бәрі Алланың берген нығметтері. Сол нығметтерге шүкір еткен сайын Алла Тағала басқа нығметтердің бәріне арттыра береді. Аз айтыла ма? Бар ма әлі? Болды. Сегізінші жолы баракатты күшейтетін нығметтің сегізінші деңгейі әз-зиуа дейді. Отбасын құру.
бойдақтарға қатысты. Қаз кейде көп сұрайды бізді, кеше сапарда болып келдім өңірде. Сияқтар жастар менен сұрады. Жағдайымды реттеп алып үйленейін ба? Или үйленіп мына жағы ба деп. Мен айтам, оның бәрін бабаларымды айтып қойған ғой бәрі енді. Бас екеуі болмай, малың төртеу қыламайсың деп отыр. Міне шариғаттан алған соның мәселен бәрі. Яғни тапқан табысың, өмірің тағы керемет берекелі болса, срочно бүгіннен қалмай үйленіп кетіңдер жігіттер. Қазір осы шығында тез варианттар кірсіңдер. Бүгін ертеңнен қалмай алдымыз қыс, суық келе жатыр. Жастықты құшақтай бермей, міне. Құдай қосқан жарыңды қосыл. Иншалла, соның баракатымен сенің өміріңдегі бүткіл ризығың бәрі баракат келе береді екен сол арқылы. Өткені бойдақшылықтарды шайтан азғыру жеңіл екен бойдақтарға. Бойдақ адамның ойы да дұрыс болмайды. Сол себепті шариғат бойынша бойдақтарды, отбасы құрмаған бойдақтарды имамдыққа шығару мақрух болады мына жерге. Имамдыққа шығару. Енді тарауих намазда қарияларымызды шығарамыз енді, жас балдар. Олар Құран жаттаған, Амляқтағы отбасын құрғандар айтыңыз, ешқайсы Құран жаттамаған да. Егер Құран жаттаған қарилар болса, қазір бала шағасы бар ағаларымыз. Ана пацандарға былай тұр дейміз ғой бәріміз. Тұр былай, көкем шықында деп. Жағады. Айтайын десе, ол братандар ешқайсы Құран жаттамаған. Мына жағын мен игере берген, мына жағы қалып қойған. Анау жас бала болса да, бірақ Құран жаттап алған да. 30 параны. Сосын тарауих намазы бұл сунна муаккада бекітілген сүннет намаз болғаннан кейін, оны имамдыққа несімдерге жамааттың алдына шығып, бізге толық Құранды оқып бер деп айтамыз. Проблема жоқ. Ал басқа парыз намаздарда жалпы бес мезгіл намаздарға бойдақты шығару макрух болады михрабқа. Не үшін? Қалай ойлайсыздар? Не үшін? Бойдақтар ойлауы мүмкін, біздің не кінәміз бар деп. Не үшін? Толық емес, дұрыс. Хадис айтып жатсыздар, баласы. Оны расасам айтқаны, яғни отбасы құрылмен имандарың кәмел болады дейді. Өткені ол бойдақ адамдардың жаңа ойы шаршаңқы болады екен. Біз бәріміз намазымызды сеніп мынаған тапсырып қойдық. Бұл көкем баласы мен тұрып алды, басқа нәрсе ойлап тұр да. Ой басқа жақта. Егер ішіп жүрген мынандай суы болса, суына тойып келеді де, нерге шықса имамдыққа. Болды, қарны тоқ, шөлі қанып келген, ойын бәрі бір жерде рахаттанып құшықта намаз оқиды да ой емеген. Бәріміз рахаттанып, намазымыз бәрі бүтін болып, қайтамыз бәріміз. Қожым, ризық баракатында молайтатын жол, бұл не екен? Үйлену. Бұл жайында Алла Тағала Нур сүресінің 32-ші аятында Алла былай дейді. Аузы білем шыдар ажем. Ванкихул айама минкум ва салихин мин айбадикум ва имайкум иякуну фуқара юғалейкум Аллах мин фадлихи. Валлаху уасиун алим. Ванкиху айама. Я, өздеріңе тиесілі болған қыз балаларға үйленіңдер дейді. Үйлен деп тұр Алла Тағала. Үйленіңдер. Сол арқылы Алла Тағала үйленген кезде ол жігіт пақыр болса дейді. Иякуну фуқара, яғни кедей болған болса бала үйленді бірақ. Отбасын құрған болса, отбасын құрды, кедей болып тұрса да. Алла Тағала йоғнихимулла. Сол кедей болып тұрған жігітті бірден байытып жібереді дейді Алла. Алла айтып отыр Құранда. Яғни сенің ризығыңның, өміріңнің баракаты келді, үйленумен келді. Яғни Алла сөйтіп айтты ма, солай істеу керек та негізі. Дұрыс қой, бірақ дегенді алып тастау керек. Бірақ енді жағдайым былай, енді анау деп, қаз айта берсең сылау жетеді. Кешеде осы туралы әңгіме болып талқыланды. Жаңа мен барған өңірде, қай жерге айтпай қояйын мен кеше, бір өңірде болып келдім. Мен жігіттерден сұрап қой, на үйлену сендер проблема десем, ана жігіттер осым үйлену 4 миллион минимум деді. Үйлену ақшасы. Мен таңғалдым, қалай 4 миллион? 4 миллионға не істейін деп асыңдар деймін да? Бәріміз де үйлендік қой деймін да, сендер бұны қайдан шығардыңдар бұны? Десек жаңада бүйтіп есептеп шығарып берді ғой осы. Не деген бидағаттар кіріп кеткен екен.
үйлену мәселесінде сырттан келген жат, мүлдем бізге ұлтқа да келмейтін, дәстүрімізге де дінімізге жат, көрші мемлекеттерден, басқа жерлерден кіре берген ғой. Анау тойда LED экраннан көрсететін ана клиптері бар ғой. А, бабыстар. Соны жігіттер айтады, 3 күн түсірдік соны дейді. 3 күннен бері машина жалдап, оу, жердің түбінен таудың бір жеріне барып дейді, Құдай ау. Сол пәлен білен тұрады дейді. Ап, бәрекелді. Мен кімге керек деймін да оны сен? Сұрақ болмасын. А? Сұрақ болмасын. И? Қайдасың оны? Или соны көрсетпесең, тойдан бәрін тұрып кетіп қаламыз бұнда. Е, мынаның жаңағыдай несі жоқ екен ғой мынаның. Е, қой қайтайық. Нарман жігіт па деп, көремін ба деп келеді. Ішінде жоқ қой мынерде. Қой тұрыңдар жігіттер, қайтайық қой. Деп бәрі тұрып кете алмай дейді. Не болады? Жаңағыда не болады? Сөйтіп есептеп есептеп, оларға болсын 155 мың теңге шарт бердім ғой мен кеше үйлену тойларын. 155 мың теңге. Жарайды 50 мың теңге тағы жомарттық қылып 200 мың теңге саман келе ме десем, ой келеді ғой бәрі. 200 мың теңге үйлене берді бәрі деп. Ана Абдурахман Ауфтан мен бір жеріміз артық па не? Абдурахман Ауф деген сахаба, я расула үйлен деген кезде, бір қой сойып валима қысайшы деген да. Валима деген естірту. Пәленше үйленіпті, келіңіздер бір жаңағыдай үйленіпті бауырымыз деп барып әйтеуір нан ауыз тисек те, етті ауыз тисек те бәріміз оған тілек айтып кетеміз. Пәленше бауырым, мынау құсың құтты болсын, келінің бақытты болыңдар. Болды, ауыл бәріміз естірді, соны уәлима дейді. Соны шығардым, қой қанша дегенім 50 мың теңге деді. 50 мың теңге. Кейін жанымызда сөйледі. Жаңағы мешіттің имамдары болды, сендер некен қанша қиып бересің дегенде 5 мың теңге қиып береміз деді. Пасойский деді. Ап, бәрекелді дедім. Қанша болды сонымен? 55 мың теңге болды. 55 мың теңге. Кейін қазір қаншама қара көздеріміз Аллаға шүкір, көбісі жаңағыдай не махр мәселесінде бәрі бірдей емес деймін. Көбісі сұрай алмайды деймін. Көбісі. Өйткені мынау хадиске амал істеп жатыр да, алейхиссалам, біздің елімізде кең тараған. Махрде жігітке салмақ салмайтындай сыйлық сұраған қыз қандай ақылды қыз деп мақтаған хадис бар да. Сол біздің елімізде жалпы қазақ даласында кеңімен дамыған. Енді арабтарда басқашалау енді. Бізде ол басқаша. Кей айтып жатырмын, жарайды, жаңағыдай комплект қанша тұрады дедім да. Қыздар көбінесе бөлек-бөлек сұрайды. Біреу алқа сұрайды, біреу жүзік сұрайды, біреу қолына. Комплект қанша дедім да. Кеше өңірде 100 мың деді. Тә қанша болды сөйтіп? А? Бұл 155 мен бітті сен тойың деймін да. Қалыңмал? Так. Қалыңмал енді бұл мынау құдалардың арасында өздерінің проблемалары ол. Өздері ыңғайлап, өздері бір бітімге келеді олар. Ол қалыңмал қатты бір мәселе емес. Ол қалыңмал махр емес біріншіден. Сосын кейде ата-аналары сол қалыңмалларын екі жақ келісіп, ортадан жинап, балаларға жаңағыдай бір үй жайлы болсын деп сондай жасап жатқандар да бар. А бірақ ол сенің тойыңа қатысы жоқ қой да сенің қалыңмалың. Мына қалыңмал берілмеген деп той атымен болмайды ешқашан. Жаңағы тойлар, жаңа 4 миллионға кетіп қалған той, қалыңмал жоқ ол жерде ол. Ол спискада жоқ қалыңмал. Ол жаңағыдай нәрсе мен көріп тастаған ғой. Гулянкіде 10 келіп тұр керек екен байдан. А? Мәдем сол 10 келіппен жүргенде керемет бақыт болып кетқанын көріп жатқан жоқпыз ешқайсысын деймін да. 10 келіппен жүргеннің себебінен альхамдулла өмірге солардан Әл-Фараби туылды міне. Жоқ қой ондай балалар. Мен түсінетінмін да, бәріміз келік мінетедік онда. Сендерге қазір осы жерде айтып беретін едім соны. Келік обязательно деп. Ертең балаң абай сияқты болып туылғанын қаласаң, обязательно 10 келікті қойып қойып, қатар жүріңдер қаланың ішінде пробкамен. Вот мықты бала туылады. Деп айтайын десе жоқ та ол нәрсе. Олай емес қой. Оның бәрін қарасаң, әлі пробкамен жүрген кезде адамдар налынып боқтап кетіп жатыр ғой. Жаңағыда небір жағдай болып жатыр сол. Той несінде жүреміз деп қалада біреулердің несіне кіріп хаққысына да, небір жағдай болып жатыр. А ол қалай болды сонда? Біреу боқтап жатса, біреу аяқтан налынып жатса, налдың не деп? Ол сондай болмайды бұларлар. Демек, қайттан дәрісімізге оралайық, сол ризық несібеміздің, өміріміздің баракатты кіргізетін 8-ші жол не екен?
отбасын құру. Отбасы құрғандар ше? Отбасы құрғандар төбедегі жетеуге мықты болыңдар, а? Яғни тек қана үйленгенмен мені қатқамаңдар да. О, мен төбедегілерге айта алмаймын, но бірақ 8-шіге мықтымын бірақ деді. 8 не істеген ол? Бір басын екеу болған болды, басқа жін істемейді. Жоғарыдан айтып келдік қой, жеті нәрсе айттық қой. Тақуалығы жоқ. Жаңағыда не? Тағы не айттық? Ата-анасының қызметін қылмайды, ағайын туыспен араласпайды, біреуге жақсылығы жоқ, садақа бермейді, ешқайсысын істемейді да, бірақ сегізді қатырады бірақ. Мен басқаны жауап бермеймін, бірақ сегізді істеп қойғанмын деуім мүмкін. Жоқ, шаруа бітпейді ғой мен. Мына шейхтар мына нәрсені бекерге ретімен жазбаған да кітапта. Яғни ретімен келе жатырық мына. Демек сегізге келдің ба? Яғни отбасын құрып қойған кісілер болса, әлде де кеш емес, жоғарыдан қайтадан реттеңіздер бәрін. Тақуалыңды ретте, ағайын туысыңмен ретте, бәрін түсіңдер төмен қарап. Сол кезде иншалла қайтадан бәрі реттеліп жолға түсіп кете береді. Или бойдақтар, жаңағыдай жоғарыдан бәрі реттеліп келеді, бірақ сұр бойдақта. И ода да бір толық емес. Оларға айтып жатқан жерім, мен сені үйлен деп жатырмын, сен басыңды екеу қыл едім. Сенің жетпей тұрған жерің осы жерде ғана. Осыны істесең, Құдай қаласа, не? Кемел боласың деп айтып жатырмыз. 9-шысы аль-мутабаат байна аль-хадж валь-умра. Тұрақты жүйелі түрде тұрақты қажылыққа барып тұру, умраға барып тұру. Қайда барып тұру? Умра қажылыққа барып тұру тұрақты. Сенің ризығыңның баракатын көбейтіп тұрады. Бұған дәлел айтайын. Бұл хадисте келеді, Ибн Аббастан келеді. Пайғамбарымыз айтады: "Табиу байна аль-хадж валь-умра, фа иннахума янфиан аль-фақр ва зунуб кама янфил аль-кир хабас аль-хадис ва захаб аль-фидда." Қажылық пен умраны барып тұрыңдар дейді. Арасын жалғап барып тұрыңдар дейді алейхиссалам. Сол қажылыққа, үлкен қажылыққа және умраға барып тұру, баруларың сендерді мынау жоқшылық, пақырлықтан, кедейліктен құтқарады дейді. Және күнәларыңды жойып отырады дейді де хадисте. Екі нәрсе болады екен. Умраға барған сайын умра мен умраның арасы осы екі нәрсе жойылып отырады. Мысалы, өткен жылы барған болсаң, биыл баруға ниет қылыңыздар. Әрекет қыл. Барып кел умраға. Өткен жылдағы умраң мен мына умраның арасы не болады, я Расулла десе, алейхиссалам не деп атыр? Екі нәрсе болады дейді. Кедейліктен құтыласың. Жетіспеушілік, қарыз, бірдеңенің бәрін иншалла. Екіншісі күнәң кешіріледі. Ал үлкен қажылықтың сыйы жәннат деді. Яғни үлкен қажылықтың сыйы ол жәннат. Хаджыл мабрур болып нәсіп етсін иншалла. Ал умра мен умраның арасында осы екі нәрсе жүріп отырады дейді. Сонда жаңа ризық несібеміздің баракатын кіргізуді осы умра қажылық сол да бір жолы екен. Ал умра қажылыққа Кағбаны көріп, сіз Кағбада дұға қыласыз. Сапарда жүрсің өзің. Пайғамбардың сүйікті қаласында дұға қыласыз. Кағбада дұға қылған кезде дұға қабыл болатын жерлер ол жердің бәрі. Вот сол жерде елді, жерді, кәсібіңді, нәсібіңді бәрін сұраңыздар. Өре дұғаң бәрі қабыл болады. Келесіз, кейін келгеннен кейін не болады енді? Келгеннен кейін қосылық, қосылықтан кейін басталады деген қағида басталады. Сіздің умраны жасап келді болып елге келдің. Бірақ процесс елден енді басталады. Сіздің бойыңызда сол қажылыққа барып келген қасиеттер көрініп тұр ғой дегенде. Сол баяғы жартас, жартас болып жүрсең ешқандай эффект бермейді. Мысалға біреу курортқа барып демалып келді да? 10 күн. Ол жақта не істеді ол кісі? Дұрыс па? Диета. Диета не деді ол жақта? Диетический тамақтар ғана жегізеді. Анау болмайды, ауыр тамақ болмайды, майлы тамақ болмайды деп 10 күн бойы біреу курортта барып ем қабылдап қайтты да. И оған ескертеді дәрігер. Сіз мынаны барған екенде жалғастырыңыз дейді. Келе сал бірден қайттан ана бес орын қырып кетуге болмайды да етке. Е, 10 күн бойы демалғаның қайда кетті сен дейді. Мына ішектердің бәрі не нагрузка берме дейді. Сол сияқты умрадан келе салып қайттан баяғы жартасып кетпеу керек та. Сол умрада жүрген кезде қалай жаңа айтқан тақуалық жол ұстасаңыз ба, руханиятпен умрадан келгеннен кейінде сол деңгейді ұстап жүре алсаңыз иншалла. Онда жаңағыдай ол пайдасын бере бастайды. Жаңағыдай. Ризық несібеңіздің баракаты. 10-шы берекетімізді, кәсібімізді кіргізетін аль-ахзу биль-асбабил кәсіп.
жасаватқан кәсібіңнің себебін жасау, соны қолға алу 10-шы деңгейде тұр ғой. Біздер бизнеспен айналысамыз деп бірден кіріп кетеміз, бірақ жоғарыда 9 жоқ та. Сосын бірін бизнестер жүрмей атқан жоқ, берекеті қашып болмай атқан содан ғой негізде. Бұл дерт өшіре тұр. Кәсіппен айналысу керек, бірақ соған дейін жоғарыда неше жол келді? Соның бәрін орында көрек. Яғни сол талаптарын бәрін орында көрек. Сол талаптарын бәрін орындап келіп барып, енді себебін жасап, мамандармен ақылдасып, бісміллә деп кәсіпті бастай, иншалла. Сен кәсібің жүреді. Берекелді болып жүреді. Әдем жүреді, иншалла. Ешқандай күмәнің болмасын. А, өкінші көрей, бізде жоғарыда 9 бәрін секіріп өтіп кетеміз да. Былай тұр деп. Бәрден бизнес. Братан, қандай бизнес айналысып жүрген, не бизнес, не айтасың? Бизнес. Сен қоя тұр бизнесті. Ниет не үшін? Қайтасың бизнес? Ақша, ақша не істейсің сен? Кәсіп онда да оны себебін жаса деп жатыр. Себебін жаса дейді. Себебі деген не? Себебі не? Кәсіптің себебі не? Мен мамамен жолығу, соған қатысты мамандарды тыңдау, соған қатысты кітап оқу, іздену, қалай зерттейсің оны, себебі сол. Сөйтіп соған қарай көрпеңе қарап көсіліп, сол барыңмен бісміллә деп ақырындап істей бастайсың. Тым жетпей атса, дәл сол салада кетіп бара жатқан біреумен партнер болып кіріп кетті оляға. Айт, міне, осынша ақшам бар, сен істеп жатсың ғой, мен саған берейін міне. Осы бір жағын, мына жағында мен жүрейін. Қолымнан келетін осы жері, мен осыдан жауап берейін, давай. Осы салған ақшамға ғана қатыстығы осынша доля алсам болды. Деп, соның саласында 5 жыл, әртүрлі саласын зерттеп жүресің 5 жыл бойы. 5 жылдан кейін, кейін ол сен доляңды көтеремесе де кет қалу жерден. Дәл соны алды, сен өзің ашып яқтан. Неге? 5 жыл бойы саған керемет тәжірибе болды да ол жерде. Ешқандай кітапта айтылмаған, ешқандай университетте академиктер айтпайтын тәжірибені көресің сен өзің кезде. Көзіңмен көресің. Ешқандай жерде жазылмаған тәжірибе ғой. Өткен ол өзің өтпейінше ол жолдан оны ешкім саған түсіндіре алмайды. Себебі деп айтқаным сол. Себебі сол. Сол еңбек етесің, одан кейін барып артынша иншалла еңбектің зейнетін көру басталады. Міне бүгін дәрісіміз осы еді, құрметті бауырлар. 10 түрлі сол себебін айтты. Сол кәсібіміздің ризығымыздың баракатын кіргізетін 10 дәрежені айтты. Осы дәрежемен, деңгеймен осылай түсіп келсе, Құдай қаласа, ешқандай күмәндарыңыз болмасын. Сіздің кәсібіңіз, нәсібіңіз, ризығыңыздың мол болатынына ешқандай күмән болмасын. Субханака астағфирука атубу илейк. Алла тағала еске білгенімізге амал етуді нәсіп етсін. Алла тағала баршамыздың кәсіптерімізге, нәсіптерімізге, ризықтарымызға Алла баракат берсін. Мына қасиетті кіріп келген мәуліт айымыз мүбарак болсын. Алла тағала осы мүбарак қасиетті мәуліт айтының шарапатымен елімізді, халқымызды дін исламмен әзиз етсін. Мәуліттен мәулітке, айттан айтқа төрт көзіміз түгел аман есен жетуді Алла баршамызға нәсіп етсін. Аллахум ихфир лана, Аллахум ярхамна, Аллахум аафина, Аллахум арзукна, саллаллаху аля сайдина Мухаммад Мустафа, бирахматика я архамар рахимин.